Қытайдың солтүстігіндегі ішкі Монғолия автономиялық ауданында обамен ауырған тұрғын қайтыс болды. Онымен байланыста болған 35 адам оқшауланды. Хабарламада ер адамның хошуында Дархан Мумунгада қайтыс болғаны айтылған. Зертханалық тестер марқұмның ішек ауруымен ауырғанын көрсеткен. Сарапшылар өлімнің себебі қан айналымы жүйесінің тозуы деген қорытындыға тоқталған. Қазіргі таңда марқұммен байланыста болған 35 адам оқшауланған. Олардан аурудың белгілері байқалмаған. Алынған тестерде теріс нәтиже көрсеткен. Ал жергілікті билік эпидемиологиялық ескертудің 3-ші деңгейін жариялаған. Елде аурудың таралуын болдырмау және бақылау үшін шаралар қабылдануда. Сонымен бірге билік жергілікті тұрғындарды қырағы болуға, тазалықты сақтауға және қандай да бір белгілер пайда болған жағдайда медициналық көмекке жүгінуге шақырды. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін Монғолияның Гов Алтай аумағында Бубон обасынан 15 жастағы жасөспірімнің көз жұмғанын хабарлаған едік. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.